Минск аңлашмалары керчеклешмесінің огынде ең бұйық мания Русияның әрекетлері. Бұны Америка Бірлескен Девлеттері Девлет департаментінің Украина мәселелері мақсус темсілжісі Курт Волкер Сенатының халқара мұнасибетлер комитетінде Меңлік инқилабындан 5 ел соңғыра Украинаның илерлеві ве Русияның дұшман жафаллығы мевзусында деңлевлер вақтында білдірді. Оның айтқанына көре, соңғы 5 ел ішінде Донбаста женг девам еткен вақытта 13.000 адам елі қолды, да 40.000 яраланды. Минск аңлашмаларының еда етілігі баршыққа кетіре білер еді, амма Русия оларын көрмемезлікке ұра. Бұның иле Америка Талил мерkezінің мутихасса Лена Полякова білдіргені кібі Русия ижғал етілген Қырымны аскерлештірді ве қанунсыз суретте бөлгені толы дәрежеде селянин темен етті. It's important to note that over the last 18 months we've seen a steady and significant. Соңғы 18 ай ішінде Русия Қырымда ве этрafındaki суларда ордусының булындырылмасыны баяғы артырғанını білмеге пек мұйымдыр. 2017 сенесі январь айынан башлап Русия Си-400 учаққувар ракета комплекслеріні ерлештіріп башлады. О вақыттан берілі ярымадада en az 5 силялы батальон ақында белі. Böyle селянин Русия Азах ве Қара Дениз бөлгесінде üstün çıqa. Neler biz yaptık? Biz çatışmanı toxtamak için Rusiyanın beraber çalışmağa tırıştık. Ama onun tarafından bir türlü karışlıklı adamlarını görmedik. Moskva öz mesuliyetini reddetti. Aynı zamanda Rusiyadan basta boyeviklerini idare etti, onlara para bere, her şey yapar. Yani bu Rusiya tarafından nezaret olğanını 100% gösterir. Moskva ise bütün bunu reddetip olay yatkan vaziyetke Ukrayna'nın içki problemleri değil.